Арыс қаласына қарасты Қожа Тоғай ауылдық округінде бау-бақшаны шегіртке тып-типыл қалды. Зиянкестерге қарсы өсе білгенімен әлі таусылар түр жоқ. Шаруалар арнайы құрылғы сатып алып, өз бетінше дәрілеп жатыр. Ал Сарағаш ауданының Әлімтау ауылдық округінде бидайды қояр емес. Жайылымды да жайпап жатыр. Жергілікті халық биылғы дәрілеу шараларынан нәтиже болмады деп қынжылады. Жауаптылар белгіленген 260 мың гектардан астам алқап өңделіп, дәріленгенін айтады. Аймақтағы қолмен танысуға барған ауыл шаруашылығы министр Айдарбек Сапаров шаруаларға шығынның өтелетінін айтты. Шегірткен дәрілеген, кішкентай ұшпайтын кезінде дәріледі. Оған өліп неғып атқан жоқ. Дәрілеген жердің нәтижесін көрген жоқ. Өзім дәрілеген жердің нәтижесін көрдім, 10-15 минутта өліп қалды дәрілеген жерімше. Бірақ жаңағыдай дәрілеген жердің нәтижесін көрген жоқ. Бүгінгі күні 860 мың гектар жұмысын, обработкасын жасадық. Керек препараттар барлығы түгел алынды, техникамыз барлығы дайын.